Рубль 4 тенгеге дейін төмендеуі мүмкін. Қаржыгер Расул Расманбетов осындай болжам айтты. Сарапшылар Ресей валютасының әлсіреуінің себебін көршелдегі бюджет тапшылығымен түсіндіреді. Яғни шығын кірістен асып түседі. Қазір көршелде экспортқа қарағанда импорт көп. Экономист Арман Бейсенбаевтың айтуынша, мұндай жағдайда Қазақстанда 2014 жылғы жағдай қайталануы мүмкін. Бағаның төмендеуіне байланысты адамдар ресейлік тауарларды көбірек сатып ала бастайды. Ал бұл қазақстандық өндірушілер үшін үлкен қауіп төндіреді. Ұлттық банк бұған жол бермеу керек деді. Егер осындай девальвация бола берсе, баяғыда өздеріңіз білесіздер, 15-ші жылы теңгенің құны рубльге шаққанда 3 теңгеге дейін болып, шигара жақтау жатқан қазақстандықтар, бүкіл қазақстандықтар деп айтуға болады, Ресейге түтіну таварларын алуға көшкен болатындығын. Бұл бір жағынан түтінушіға жақсы, арзан бағаменен жаңаға түтінуші таварлар, соның ішінде көліктерге дейін тиімді болып, белгілі бір деңгейде өздерінің жаңағы күнделікті тұрмыстық жағдайын оңтайландыруға қол жеткізді. Бірақ сонымен бірге бұл өзіміздің тауар өндірушілерге өзінің теріс әсерін тигізеді.